Түркістан облысында Марокко шегірткесіне қарсы өңдеу жұмыстарының 90%-дан астам аяқталды. Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Серік Жұманғарин өңірде шегірткеге қарсы жаппай өңдеу жүргізіп жатқан аудандардың егіс алқаптарын аралап көрді. Облыстағы алқаптарды өңдеу бағытында 360-дан астам адам еңбек етіп жатыр. Жаяу, автокөліктер, ұшақтар және дрондар арқылы барлығы 162 мың гектар жер өңделсе, 107 мың гектар жер әуеден өңделеді. Серік Жұманғарин шегірткемен күресу тетіктерімен әдістерін саралап, зерттеп, шегірткеге қарсы күрес жұмыстарының барлық циклын жүргізетін мердігерлермен пікір алмасты. Препараттарды жеткізумен сақтаудан бастап, өңдеуге дейінгі жұмыстарды талқылады. Айта кетейік, Түркістан облысы егістік алқаптар көлемі бойынша еліміздегі топ 3 аймақ қатарына кіреді. Өңір бірінші болып шегірткенің ең қауіпті түрі Марокко шегірткесіне қарсы белсенді күресті бастады. Биыл облыста 272 мың гектар жер өңделеді деп жоспарланса, бүгінде оның 250 мың гектарында жұмыс аяқталды. Еске салайық, Түркістан облысында бір мердігердің бүкіл қызмет циклын көрсетуі пилоттық жоба ретінде сынақтан өтіп жатыр. Келесі жылы республика бойынша шегірткеге қарсы күрес қызметтерін орталықтандырған бірыңғай жүйеде сатып алуға көшу жоспарлануда.